Ассаламу алейкум, құрметті көрермен. Бірінші қараған арнасының эфирінде жаңалықтар топтамасы. Студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретіндеріміз. Университетская көшесінің тұрғындары 3 жылдан бері жағымсыз иісі бар ауыз суды ішіп келеді. Оған не себеп? Вот она идет, вы понюхайте, она такая вонючая. Ее невозможно просто включать. Ермеков көшесінің тұрғындары балалар алаңы болуға тиісті жер жеке меншіктің қолына өткен үшін наразы. Уже, значит, деньги акиматовские получены, то есть государственные деньги. Қарағандының Сарыжайлау кинотеатрында «Бір сен үшін» атты отандық жаңа туындының тұсауы кесілді. Маңызды жаңалықтардан бастайық. Қаламыздағы университетская көшесінің тұрғындары 3 жылдан бері сасық суды ішуге мәжбүр. Жағымсыз иісті тіршілік нәрінен мезі болған тұрғындар арнамызға хабарласып шағым жасады. Ал қызмет ұсынушы компания болса, аталмыш мәселеден бейхабар екендіктерін айтады. Мәселенің мән жайы толығырақ тілші бейне материалында. Вот она идет, вы понюхайте, она такая вонючая. Ее невозможно просто включать. Маргарита Семенова университетская көшесінде орналасқан 25-ші үйдің тұрғыны. Мұнда ыстық су атымен болмаған, ал ауыз судың жағымсыз иістеніп кеткеніне 3 жылдың жүзі болғандығын айтады. Тіршілік нәрі қолданысқа жарамағандықтан күн сайын суды дүкеннен сатып алып отыр. Дегенмен көп жағдайда ақша жете бермегендіктен еріксіз сасық суды пайдалануға тура келеді деп шағымданады зейнеткер. Вода постоянно темная. Су үнемі қап-қара сасық. Бұл суда жуыну да мүмкін емес. Ал тамақ пен шайға пайдалануда айтпаса да болады. Мен өзім зейнеткермін. Күн сайын 10 литрдан су сатып алуға шамам келе бермейді. Біздің шенеуніктер болмаса, жауапты мекеме мамандары осы мәселемен айналысып, бір шешімін тапса екен енді. Тұрғындардың шулап мәселе көтеру тегін емес екен. Міне, мына суда қолымды жусам болғаны, сасық иіс қолымда қалады. Бұл үйдегі 100-ге жуық пәтердегі жағдай осындай. Тұрғындар ауыз судың сасығы есімен қолдарынан келгенше күресіп бағуда. Ал қызметі ұсынушы Қарағанды су компаниясы болса, аталмыш мәселен арнамыздың тілшілеріне ғана естіп біліп отыр. Шағым түскен үйдің су құбырларын тексеріп, тіршілік нәріне сараптама жасаймыз деп сендірді. Содан кейін ғана барып мәселені шешеміз деп отыр. Сегодня 3 мая от жителей дома по улице Университетская 25. Университетская көшесіндегі 25-ші үйдің тұрғындарының өтініші бізге бүгін келіп түсті. Бұл мәселенің қорытындысын ертең сараптама жасағаннан кейін ғана бере аламыз. Керекті шараны да сол кезде атқаратын боламыз. Әзірше біз ешқандай да мәлімдеме жасай алмаймыз. Енді сасық судан әбден мезі болған тұрғындарға сарапшылардың қорытындысын күтуге тура келеді. Ал ауыз су қолансыз иістен арылмаса, әкімдікке болмаса құзырлы мекемелерге арызданамыз деп отыр халық. Айнұр Бекжанқызы, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда жерге қатысты дау шығып жатыр. Ермеков көшесінің тұрғындары қолымыз әрең жеткен балалар алаңы белгісіз кәсіпкердің меншігіне өтті деп олардай шулап отыр. Бірнеше ай бұрын басталған жөндеу жұмыстарына қуанған халық ойын алаңы осыдан 10 жыл бұрын сатылып кеткенін жақында ғана білдік дейді. Ал жаңа меншік иесін тіпті әлі күнге дейін көрмедік деп қапалы. Бар қиындық биылғы жылы ауланы абаттандыру жұмыстары жүргізілгенде басталған. Тұрғындар бөтен адамдардың көшедегі ағаштар кесілгеннен кейін пайда болғанын айтады. Балалар алаңының 2008 жылы сатылып қойғанын да халық солардан білдік деп отыр. Она должна, ты должна ей дать кондоминиум показать. Я сказала, я говорю, ее, ну ты на работе, я говорю, вечер, ну когда будет вечером? Она пришла, в тот вечер не пришла. Людмила Бабина бұл үйде 56 жыл бойы тұрады. Осы уақыт аралығында ешқандай құжатқа қол қоймағанын айтады. Ал балалар алаңының жаңа иелерін алғаш рет көріп отырмын дейді. А документы эта дама не предъявила, ведет себя вот нагло, ну просто... Жерге құжаттарын жаңа меншік иесі көрсеткен жоқ, өзі дөрекі әйел екен. Осы жерге кәсіпкер енді бизнес орталығын саламын деп отыр. Ал оның бізге пайдасы бар ма? Қазбек би аудандық әкімдігі мемлекеттік жоба аясында жөндеу жұмыстарын да бастап қойған. Жоспар бойынша ауладағы ағаштар да кесіліпті. Енді шенеуніктер ойын алаңын құрып, жаңа қоқыс жәшіктерін орнатуы тиіс. Решили вот, что с самого начала года. Олар жөндеуді баяғыда бастаймыз деген, бірақ қар жатып жұмыстар кейінгіге шегерілді. Бірақ тұрғындар бұл қуанышымыз ұзаққа созылмай ма деп қорқады. Өйткені 10 жылдан бері күткен жөндеу жұмыстары ойын алаңын сатып алған кәсіпкердің кесірінен тоқтауы мүмкін.
Закончили вчера вот эти укладку вот этого бордюра. А там вот. Еще дальше. А там и дальше они там еще у нас править. И мусорка, ну вот все это благо, стоянки, ну в общем все вот это благо, можете с той стороны даже посмотреть. Алдау шыққан жерге жауапты әкімдігі өкілдері ауланы абаттандыру жұмыстары 5 жыл бұрын жоспарланып қойылғанын айтады. Сөздерінше, сметалық құжаттаманы тексеру барысында ешқандай қиыншылықтар туындамаған екен. Собственник она появился позже. Меншік иесі кейін анықталды. Бұрын бұндай проблема болмаған. Бірақ біз спорт алаңын орнатамыз. Ол моншаға кедергі келтірмейді. Бәрі өз орнында тұрады. Ал жер қатынастары бөлімінің мамандары жерге қатысты шыққан шуды бақылауға алатын болды. Если не ошибаюсь, это женщина там хозяйка. Біз барлығын тексереміз, бірақ ауланың иесінде барлық құжаттары бар. Оны біз нақты айталамыз. Анықталғандай, аталған жер учаскесі 9 жыл бұрын сатылып қойған, бірақ тұрғындар осы уақытқа дейін меншік иесінің байланысқа шықпағанын ашулы. Қалай болғанда да әлі күнге дейін үнсіз отырған кәсіпкерден халық жерімізді алмай қоймаймыз деп отыр, өйткені бұл алаң 10 тұрғын үй бүлдіршіндерінің жалғыз ойнайтын жер екен. Мирамгүл Салқынбаева, Олжас Ғаббасов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. 9 мамыр женіс күні мерекесі қарсаңында Қазбек би ауданының әкімдігі Ұлаутан соғысы мен тыл ардагерлерін құттықтады. Майдангер ата-әжелерге әкімдік қызметкерлері арнайы концерттік бағдарлама ұсынып, мерекелік дастархан жайды. Тосын 2 жастағы Машарапов Ғарифолла майдан даласына 1943 жылы аттанған. Небәрі 18 жастағы бозбала бірден соғыстың қанды ошақтарының біріне түсіпті. 1945 жылы фашистік Германияның женгілістен соң елге қайтудың орнына жастарбазды басшылық бірден Жапон соғысына жіберген екен. Бір емес екі соғыстың майданын көрген Ғарифоллата тек 1950 жылғана аман есен елге оралған. Ардагердің соғыстан кейінгі қызметі де халық игілік үшін агрономия саласында жалғасады. Бүгінде жүзді алқымдап қалған ардагер тыныштықтың бағы. Келер ұрпақ білсе екен дейді. Бүгінгі женіс күні мен құттықтаймын. Осының алдында Қазақстан бойынша үлкен той боп өтті. Бүкіл халықтың бірлігі үшін, халықтың денсаулығы үшін, еліміздің амандығы үшін үлкен жиын, үлкен той боп өтті. Президенттік басқаруыменен, рахмет президентке осының бәрін ұйымдастырған. Енді міне 9 майды көріп отырмыз. Қазіргі таңда Қазбек би ауданында 61 соғыс ардагері тұрып жатыр. Мереке қарсаңында аудан әкімдігі мен Нұр Отан партиясының филиалы және ардагерлер кеңесі майдангерлерге нағыз мерекелік көңіл күй сыйлады. Концерттік бағдарламада соғыс жылдарында шырқалған әнді айтылды, би де биленді. Сондай-ақ жергілікті билік тарапынан гүл шоқтары мен шағын сыйлықтар табысталды. Благодаря вам мы сегодня живем в мире и согласии. Крепкого вам здоровья. Самое главное, долгих, радостных лет жизни. Пожалуйста, будьте рядом с нами всегда. Женістің 78 жылдығы қарсаңды ел назарынан тыс қалмаған ардагерлер қауымы да бүгінгі кеште көптен көрмеген қаруластарымызбен жүздесіп бір жасап қалдық дейді. Ал мерекелік бағдарламаның соңында ардагерлерге ақ дастархан жайылып ас берілді. Жанайдар Мәкен, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Женіс күні тақырыбын жалғастырайық. Қарағандыда Рейхстагты басып алу шайқасы көрініс ретінде көрсетіліп, тарихи оқиға қайта жаңғырады. Бүгін аталмыш шараға Рейхстаг ғимаратына ту тіккен қазақ Рақымжан Қошқарбаевтың қызы да қатысатындығы белгілі болды. Тарихи шайқасты көрсетуге 300-ге жуық адам жұмылдырылады деп жоспарланып отыр. Қала тұрғындары қойылымды жаңа Майқұдық мәдениет үйінің алаңында тамашалай алады. 8 мамыр күні қарағандылықтар Рейхстагты басып алудың куәгері болады. Белгілі болғандай маңызды шарада женіс туын алғашқы боп тіккен Рақымжан Қошқарбаевтың қызы Әлия Қошқарбаева да үлесін қосады. Рақымжан Қошқарбаев және Григорий Булатов 1945 жылы жер бауырлап ғимараттың орталық бөлігіне келіп, бас кіреберістің сатысына қызыл туды орнатты. Рақымжан Қошқарбаевтың өзі Ақмола облысында дүниеге келгенмен, оның өмірі Қарағанды облысында өтті. Балқаш қаласында оқыған оның құрметіне тіпті жергілікті көлік жердің біріне есімі де берілген. Ага.
Рейхстагты басып алуды қайта жаңғырту жоспары бұрыннан бер ойластырылған, бірақ биылғы жылы Рахымжан Қошқарбаевтың ерлігін көрсететін шараны ұйымдастыруда қалалық маслихат депутаты Төлеген Әшімов ұсынды. Сөйтіп тарихи іс-шара жаңа Майқұдықтың мәдениет үйінде өтеді деп белгіленді. Смотрите, значит, левая и правая сторона будет завешенная маскировочной сеткой. Ғимараттың сол мен оң жағы жасырынған тормен қапталатын болады. Бағаналарда жарылыстың болғаны, шынылардың жарылғанын көрсетеміз. Ол суреттер дайын тұр. Дайындығымыз әлі жүріп жатыр. Ал бұл мәдениет үйінің алдындағы асфальты шынымен де бұзылатын болды, бірақ шенеуніктер жол төсенішін биылғы жылы онсыз да ауыстыруды жоспарлапты. Ұйымдастырушылар рейхстагты басып алуды өз көзімен көретін қарағандылықтар шарадан жағымды әсер алады деп үміттенуде. Рейхстагқа шабуыл сағат 11-де жасалады. Мейрамгүл Салқынбаева, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. 100 нақты қадам ұлт жоспарын жүзеге асырудағы Қазақстан халқы ассамблеясының рөлі. Осы тақырып төңірегінде Қарағанды медициналық университетінде ассамблея жанынан құрылған ғылыми топтың кезекті отырысы өтті. Мұнда ұлт тарихы мен ел болашағы хақында баяндамалар оқылып, келелі ойлар ортаға салынды. Елбасының жыл басында жариялаған жолдауы мен бағдарламалық мақалаларының бағыттарын жүзеге асыру жолында барлық Қазақстан халқы біріксідей атсалысуы керек. Біртектілік пен бірлік бұл құндылықтар қазір күллі қазақстандық қоғамды біріктіріп отырған ұғым. Аталмыш отырысқа жиналған ғылыми сараптамалық топ мүшелері де бұл миссияның әрі қарай өркендеуі Қазақстан халқы ассамблеясының басты міндеті дейді. Көп ұлтты ұйым қазір мемлекет пен үкіметтік емес сектордың көпірі іспеттес. Демек, қазақстандықтар ортақ мақсаты бар, қоғамда өмір сүріп жатыр деуге толық негіз бар. Осы болмаса бұл елбасы көтерген ұлттық деңгейді жетілдіру рухани жаңғыру барысында нақты 100 қадам мәселелерін көтерумен ойластырылған. Енді бұл жерде рухани жаңғыру деп отырған ол қандай да бір көктен түскен дүниені шығару емес, ол бізде ерте дүние тарихынан бар ата-баба мұрасынан келе жатқан дәстүрлерді қайтадан жаңғырту. Мынау біздің еліміздегі көп ұлтты этносаралық, конфессия аралық байланысты олардың бірлігін, еліміздің тыныштығын, тұрақтылығын бекіту мақсатында қолдана білу. Бір сен үшін осындай атаумен қазақ кинематографиясына қосылған жаңа фильмнің тұсаукесері Кеншілер шаһарында өтті. Қаламыздағы Саржайлау кинотеатрында баспасөз конференциясы болып, драманың көрсетілімі ұсынылды. Аталмыш туындының бас продюсері, танымал кино және театр актері Азамат Сатыбалды. Толығырақ тілшіміз Анар Қанатқызының бейнематериалында. Картинаның директоры, актер белгілі шоумен Досхан Сәкен. Қош келдіңіздер! Азамат Сатыбалды бастаған түсірілім топты қарағандылықтар қызыл кілем жайып гүл шоқтарымен қарсы алды. Содан кейін әртістер жергілікті тілшілердің сұрақтарына жауап беріп, фильмнің шығу тарихымен бөлісті. Бұл туындының түсірілім жұмыстарына небәрі бір ай уақыт кеткен. Рөлдерді сомдаушы әртістер өзара жақсы таныс болғандықтан оңай тіл табысып, артық дубльсіз-ақ жұмыс атқарған. Басты мақсат қайтару емес, басты мақсат көрерменге ой салу. Сол үшін біз ешкімге ұқсамайтын жанр алдық. Ешкім түсірмеген осы уақытқа дейін жанралдық бел буып, қазірге жаман емес. Фильмнің ғұмыры ұзақ болғасы болса екен деп ойлаймыз. Өйткені бір көріп ұмытып қоятын, бір көріп қана қоятын кино болмаса, тағы бір екі рет көретін кино, ой салатын кино болса екен деп ойлаймын. Зарина Кармен аталмыш фильмнің басты рөлдегі Айжан есімді кейіпкерді сомдайды. Айта кету керек, бұл Заринаның толық метражды туындыдағы алғашқы тәжірибесі. Образды сомдауда біраз қиындықтар болды, дейді актриса. Болды. Образды зерттеу барысында өйткені менің өзімнің басымда ондай проблема жоқ, менің бағым ол. Сондықтан да енді қасымда режиссерім тұр, қасымда ағам тұр менің өнердегі бағдаршамым. Сондықтан да қиындықтың бәрі ол жұмыс барысында қызыққа толы қиындықтар болды. Алматыдан келген шығармашылық топты ыстығы класпен қарсы алған қарағандылықтардың атынан Саржайлау кинотеатрының директоры Рымбала Омарбекова алғыс білдіріп, қонақтарға еселік сыйлық пен гүл шоғын сыйлады. Біздің қарағандының жүйі болып, осы жерде жаңа шахтерская слава, одан кейін қарағандының көрінісі, осы жерде қарағандыға мынау туысқандарға жиі келіп, сүйі шығармен келеді. Фильмнің сюжеті қазіргі қоғамда белең алған өзекті мәселе туралы. Ол отбасы құрған жас жұбайлардың жылдар бойы бала сүймеуі. 8 жыл болды. Сүйем? Тастама. Елдесің ба сонда? Өзімнің бала сүймеуім?
Сонда яқ туындыда қазіргі жігіттердің отбасы алдындағы жауап кешілігі терең сүреттеледі. Олар қаншалықты жаниясына ие бола алатындығы және түрлі қиындыққа жолыққанда жаниясын қалай сақтап қалу керектігі көтерілген. Отбасылық құндылықтарды терең сүреттейтін фильмді мамыр айының үшінен бастап қаламыздағы барлық кинотеатрлардан тамашалай аласыздар. Ханар Қанатқызы, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бір сен үшін кинодрамасының шығармашылық тобы бүгін арнамыздағы бағыт бағдарламасының қонағы болды. Сұхбат барысында туындыға қатысты қызықты жайттар айтылып, отандық кино саласының қарқыны мен кемшіліктері де сөз болды. Бағдарлама арнамыздың эфирінен кешкі сағат 20:20-да көрсетіледі. Өткізіп алмаңыздар. Өзгеде жаңалықтар жөнінде, қарулы күштеріміздің 25 жылдық мерейтойы қарсаңында Айбын әскери патриоттық сайыс ұйымдастырылды. Болашақ сарбаздардың додасына аймағымыздан 10 команда қатысып жатыр. Үздік атанған әскери топ халықаралық байқауда облысымыздың намысын қорғау мүмкіндігіне ие болады. Іс-шараның ашылу салтанатына арнамыздың түсірілім тобы да қатысып қайтты. Мыңбай Айша 8-ші сынып оқушысы. Бүгінгі сайысқа сыныптастармен бірге дауылпаз бейін дайындап келіпті. Жарысқа бір ай уақыт тыңылықты дайындалып, күні-түні тынбай еңбектендік дейді жас кадет. Болашақта әскери қызметкер болуды армандайтын Айша осындай шаралар жастардың бойындағы патриоттық сезімін оятатындығын айтады. Болашақта біз осы сыныптардың қатарларын көбейтіп, еліміздің патриоттары болғымыз келеді. Әрине қиындықтар кездесті, оқушылар бар ынталармен дайындалып, барлық күш-жігерлерін жұмсады. Салтанатты жиынның көркі көк байрақты алып шығу мәртебесі Руслан Әмірбекке бұйырды. Жасөспірім номер 58-ші орта білім беретін мектептің кадет сыныбының оқушысы. Айбын жарысында осымен 2 жыл қатарынан қатысып отырған Руслан, елім десе жанымды беруге дайынмын дейді. Мектеп оқушысының ойынша елін қорғау әр азаматтың міндеті. Өткен жылы да осы жарысқа қатысып, 2-ші орынды еншіледік. Мұндай шаралар біздің қаламызда өткендігі әрине қуантады. Маған еліміздің көк байрағын алып шығу мәртебесі бұйырғандығы тегін емес деп ойлаймын. Шараға мектеп оқушылары мен жас курсанттар да шақырылды. Аталмыш жарыс дәстүрлі түрде жылда ұйымдастырылады. Жас ұландар АК-74 мылтығымен оқ атып, мергендерді анықтайды. Автоматтарды жинау, бұзу сынды жарыстарға да қатысады. Бұл шаралар легі бір күн бойы болады. Сонымен қоса шара аясында Жамбыл атындағы мектеп-интернатының оқушылары жасұлан қатарына қосылуға салтанатты түрде ант берді. Совершенствование военно-патриотического воспитания. Аталмыш шара әскери патриоттық тәрбиені шыңдау мақсатында ұйымдастырылды. Бұл шара мемлекет арасындағы байланысты нығайтуға да үлес қоспақ. Барлық командаларға сәттілік тілейміз. Жеңімпаз атағы тек бірақ командаға ғана беріледі. Аймақтық байқаудан үздік шыққан ұжым шілде айында Спасск әскери базасында өтетін халықаралық Айбын сайысында аймағымыздың намысын қорғайды. Айжан Ералықызы, Олжас Ғаббас, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Женіс күні қарсаңында нөмірі 92-ші гимназияның оқушылары көрме ұйымдастырды. Женіс жаңғырығы деп аталатын іс-шара үш тілде өтті. Онда балалар соғыс тақырыбында түрлі жәдігерлер жасап, көрермендерге ұсынды. Сондай-ақ батыр бабаларымыздың өмірлерінен сыр шертіп, өлең жолдарын оқыды. Аяжан Султанова аталмыш білім ордасының 9-ші сынып оқушысы. Бүгінгі шарада Аяжан үш тілде өлең оқып, 2-ші дүниежүзілік соғыстағы жеңісті жақындатқан қаһарман батырларымыздың өшпес ерлігін айтып берді. Сонымен қатар естелік кітаптар мен романдар әңгімелерден сыр шертті. Бұл көрмеде біз Ұлы Отан соғысы туралы айтамыз. Нұркен Әбдіров, Бауыржан Момышұлы, 28 Панфиловшылар және де тағы да басқа батырларымыздың барлығын айтамыз. Осы соғыста қаншама адам мерт болған, олар біз үшін жанымызды берген, және де біз болашақ ұрпақ олардың үмітін ақтауымыз керек. Отан құраған, онда қорқақ болмаған, алтын жұлдыз кеудеде нағыз батыр олмаған, қосылған соң қатарға еңбек етем отанға, болмасаң да ұқсап бақ деген Абай атамды. Бүгінгі таңда жас буындарға рухани даму өзекті болып табылуда. Мектеп ұстаздары олардың патриоттық рухын оятып, жігерлі болып өсуіне осындай тарихи іс-шаралар септігін тигізері сөзсіз екендігін айтады. Болашақта ұрпақтар сабақтастығын жалғастыру, рухани тәрбиелеу мақсатында осындай іс-шараларды, тарихи іс-шараларды, ұлттық іс-шараларды өткізіп тұруға парыз.
Арнайы шара аясында мектеп оқушылары ұлы жеңістің 72 жылдығын достық ұранмен тәмамдады. Батырларымыздың өшпес ерлігіне мәңгілік тағзым етті. Анар Қанатқызы, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телернасы. Қарағандылық Шахтер футбол клубы ел премьер-лигасындағы алғашқы жеңістеріне қол жеткізді. Астана Арена стадионында өткен ойында көкшетаулық оқжетпес командасымен күш сынасқан жерлестеріміз 0-2 есебімен басым түсіп, өте қажетті 3 ұпайға ие болды. Кеншілер құрамасы алғашқы минуттардан өткір шабуылдармен көзге түсті, ал көкшетаулықтар шабуылдан гөрі қорғанысқа көңіл бөліп сақ қимылдауды жөн санады. Бірінші кезеңнің 26-шы минутында алаң ортасынан Марко Стоянович кезекті шабуылды бастап, оң жақ қапталдағы Руслан Әлімбаевқа пас шығарған. Өз кезегінде қарсыластардың айып алаңына асырылған допқа басқалардан бұрын жеткен шабуылшы Айдос Тәттібаев оқжетпес қақпасына тура соққы бағыттап есеп ашты. Алғашқы голдан соң шахтерліктер қорғаныста да шабуылда да белсенді қимылдап оқжетпес қақпасын біраз тор олдады, бірақ кезеңнің соңына дейін 0-1 есеп сақталды. Қарсылас команда біршама шабуылдарға шығып, тіпті айып добын орындауға мүмкіндік алған, бірақ доп қақпадан қиыс кетті. Ойынның екінші кезеңінде қос команда үшін тартысты болды деп айтуға болады. Шахтер құрамасының бапкерлері алаңға тың ойыншылар қосқанымен шабуылдардың бәрі нәтижесіз аяқталды. Тек 71-ші минутта жартылай қорғаушы Руслан Әлімбаев тағы бір комбинацияны бастап, оң жақ қапталдағы Алегрияға пас асырған. Ал қарсылас команданың айып алаңында ашық тұрған Тәттібаев Алегрияның шығарған добын оқжетпес қақпасынан дәл бағыттап, дубль автор атанды. Ойын соңына дейін 0-2 есеп сақталды. Қарағандылық Шахтер биылғы ішкі лигадағы алғашқы жеңісін тойлады. Енді 11-ші турда жерлестеріміз өз алаңында Ертіс футбол клубын қабылдайтын болады. Жанайдар Майкен, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. 1-ші Қарағанды арнасының тілшілері дайындаған ақпараттар легіміне осындай болды. Қандай да маңызды жаңалықтарыңызбен бөлісулеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласа болады. Ал жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Эфирде қайта жүздескенше аман сау болыңыздар.